Баршаңызға сәлем достар. Араға аздаған уақыт салып, Оттаймс арнасы назарларыңызға қайта оралды. Біз бүгін сіздерге соңғы күндері әлем назарында болып жатқан Қытай, Тайвань мемлекеттері арасындағы текетірес жайлы, олардың осынау қақтығысы қай кезден бастау алды, егер соғыса қалса, әлемдік аренада нелер болатыны жайлы айтатын боламыз. Видеомыз басталмай тұрып, арнамызға жазылып, видеоны достарыңызбен бөлісуді сұраймыз. Дайын болсаңыз, біз бастаймыз. Тақырып түсінікті болу үшін Тайвань елі қашан, қалай құрылды, соны тарих беттерінен іздестіріп көрер болсақ, қазіргі Тайвань территориясы осыдан 400 жыл бұрын Малай Полинез атты көне ұлттың тарихи мекендері болып келеді. 1590 жылдардан бастап бұл аралға Португалия қызығушылық таныта бастағанымен, 1633 жылдан бастап бұл аралды Голландия өз билігіне алып, халқы осында қоныс аудара бастады. Арадан уақыт өте келе, Қытай билігі манжылардың билігіне тәуелді болған уақытта елден қашқан 100 мыңға жуық халық осы аралды келіп паналады. Аралға жиналған Қытай халқы Гашинга атты қолбасшының астына бірлесіп, 1662 жылы аралдан голландиялықтарды қуып шығып, Тайвань елі құрылады. Бірақ араға 20 жыл уақыт салып, Тайвань билігі Манж елінің қарулы күштерінен ойсырай жеңіліп, ел территориясы Манж еліне қарасты болады. Кейін 1895 жылы Манж елі Япониядан жеңіліс тапқасын, бұл территория келісімді түрде Японияға қарасты болады. 1945 жылы Япония Америкаға жеңілгеннен кейін арал Америка билігіне өтіп, қазіргі Тайвань елінің негізі қаланды. 1945 жылдан бастап 1953 жылға дейін Қытай, Тайвань арасында қаншама рет қарулы қақтығыстар орын алып, кейін бұл соғысқа Біріккен Ұлттар ұйымы араласуы арқылы соғысты тоқтатып, ақш мемлекеті Тайвань елінің тәуелсіздігін қорғауға заң жүзінде міндеттеледі. Қысқаша айтар болсақ, ақш теңіз жасағы қазіргі уақытта Тайвань теңізі жағалауларын торғылдап жүруі заңды болып табылып отыр. Ал Қытай билігі неге соңғы уақытта өре түре келіп, Тайваньға ең жақын аумақта әскери жаттығу өткізіп жатуының негізгі себебі ол Америка елшісі Нэнси Пелосидің Тайваньға сапары наразылықтарын тудырып отыр. Оны Қытай президенті Америка президентімен телефон арқылы сөйлескенде де ашық жеткізіп, оған ескерту жасап та үлгерді. Ал осыдан кейін Америка қарулы күші де босқа қарап қалмай Тайвань аумағында әскери оқу-жаттығу жасап, Қытайға да ескерту жасауда. Сіздің ойыңызша соғыс болуы мүмкін бе? Пікіріңізді төменге жаза кетуіңізді сұраймыз. Ал енді Қытай қанша жерден мінез танытқаны мен соғысқа дейін бармайтынына дәлел себептерді назарларыңызға ұсынар болсақ. Қытай билігі Ресей сияқты бір адамның ғана қолында емес, билік негізгі 3 топқа бөлінеді. Мәжілісте саяси ішкі 2 топ болса, әскери күш жеке дара орталықта болып, тепе-теңдікті қалыпта ұстап тұрады. Қытайда халықтың көп бөлігін орта тап өкілдері құрайды. Егер соғыс бола қалса, халық кедейленіп кететіні анық, ал Қытай бұндай ақымақ қадамға бармайтыны анық. Экономика Америка, Европа елдерімен тікелей байланысты. Дәл осы сияқты Америка экономикасы да Қытайға тікелей байланысты болғандықтан, екі ел арасында соғыс болуы мүмкін емес. Соғыс бола қалса да, Америка Қытайдың сырттан алатын қара алтын жолдарын оңай жабалады, ал мұнайсыз соғысу мүмкін емес. Қытайдың әуе рейстері, банктері барлығы Еуропамен алыс-беріс арқылы жұмыс жасауда. Мұндай жағдайда Қытайдың соғысуы неғайбыл. Қорытындылай келе, қазіргі алауыздықтың басты себебі Қытайдың шектен тыс коммунистік көзқарасы кесірінен болып отыр. Осы үшін де Қытай билігі ішінде Ши Цзиньпинді лауазымынан түсіру туралы да қарсы күштер сөз қозғауда. Ал сіз бұл соғыс жайлы не ойлайсыз? Пікіріңізді төменге жаза кетуіңізді сұраймыз. Егер де видеоны осы аралыққа дейін тамашалаған болсаңыз, арнамызға жазылып, видеомызға лайк баса кетуіңізді сұраймыз.
сіз үшін оттаймыз.